Ким Чен Ин жалған Бразилиялық төлқұжат пен Европаға сапар жасаған болуы мүмкін. Әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарында осында мәлімет пайда болды. Негізі Солтүстік Корея басшысының әкесі Ким Ир Ченді кезінде осы елдің жалған құжатын жасатып басы дауға қалған еді. Корейліктердің мұндай әрекетке баруына нақты не себеп болғаны әзірге белгісіз. Олардың неге дәл Бразилияны таңдағаны да беймәлім. Қос құжатта да Бразилияның Прагадағы елшілігінің мөрі басылған. Олар 96 жылы берілсе керек. Сол жылдары Солтүстік Корея қиын қыстау кезеңді бастан кешіріп жатқан. Себебі Ресейдің қолдауынан айырылды. Егін шықпай қалып, елді аштық жайлаған. Оның үстіне америкалықтардан ядролық соққы жасау қаупі де төнді. Сарапшылардың пікірінше, Солтүстік Кореяның сол кездегі басшысы Ким Чен Ир елден қауіпсіз жерге қашу мүмкіндігін қарастырған. Жалған бразилиялық төлқұжат жасатуының себебі осы болса керек деген болжам бар. Ким Чен Ир эвакуация туралы ойлаған шығар. Өйткені сол кезде Солтүстік Корея расымен де қиын жағдайда болды. Мүмкін мемлекет басшысы жай ғана саяхаттау жайлы ойлаған да шығар. Себебі Солтүстік Корея оқшау мемлекет. Батыспен қарым-қатынасы шиеленіскен. Сондықтан ол жалған құжатты Еуропаға емін-еркін сапар шегу үшін жасатқан деген болжамды да жоққа шығара алмаймыз. Жалған құжаттар арқылы кемінде екі елшіліктен виза алынған. Кейбір мәлімет бойынша Солтүстік Кореяның қазіргі басшысы Ким Чен Ын бала кезінде осы бразилиялық төлқұжатпен Токиоға барып қайтқан екен. Корейліктердің заңды белшесінен басуына кім көмектесті? Бразилия билігі қазір осы сұрақтың жауабын таппай бас қатырып жатыр. Бұл оқиғадан бері 20 жыл өтті. Мәселені қазір көтерудің не қажеті бар деген сауал туындауы мүмкін. Алайда жалған төлқұжат жасатқан Ким Чен Ын бүгінде билік басында отыр. Ол қоғамға үлгі болуы тиіс тұлға емес пе? Солтүстік Кореяның Бразилиядағы елшілігіндегілер әзірге жұмған аузын ашпай отыр. Ал Бразилияның сыртқы істер министрлігінде қазір ішкі тергеу басталып кетті. Егер корейліктердің жалған құжатпен шетелге шыққаны расталса, бұл жанжалдың одан бетер ушығып кететін түрі бар. Жұлдыз Атагелдиева, Анна Орлова, Дмитрий Лукша, Рафаэль Франзони, Хабар 24, Бразилия.